Армысыздар көрермендер, менің аты-жөнім Абди Саматов Бақытжан. Мен журналистика факультетінің бірінші курс студентімін. Бүгінгі бізде қонақта Чингисхан Саржанов, Қазақстан Республикасының беткейтар шахматистарының бірі. Чингисхан аға, өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Саламатсыздар ма? Мен атым Чингисхан. Мені осы сұхбатқа шақыруыңызға көп рахмет. Қуаныштымын. Жаңа айтып өткендей, мен шахматтан КМС-пін. Балалық кезімнен осы шахмат ойнауды таңдаған себебі, өйткені әкем 7 жасымнан бастап шахмат ойнауды үйрете бастады. Содан кейін біз үйде екеуміз, ағам екеуміз жай ойнай бастадық. Содан ары кішкене соған уақыт көңіл бөліп, шахматты өз спортым деп таңдадым. Келесі сұраққа көшетін болсақ, Чингисхан мырза, сіз өзіңіздің балалық шағыңызды айтып өттіңіз, және де балалық шағыңызды толығырақ айтсаңыз, шахматқа деген махаббатыңыз қалай ашыла бастады, осы үйірмеге қатысуыңыздың себебі, сол жалпы сұрақ. Жаңа айтқандай, әкем 7 жасымнан бастап үйрете бастады. Біз ағам екеуміз күнде үйде ойнадық. Үйден бастадық енді. Содан кейін ағам енді қатты қызығушылық танытпады. Өзім қызығып, үйде кітаппен айнала бастадым. Басында қиын болды өзіме. Өйткені әкем жұмыста болатын, ағам кейде ойнайды, кейде ойнамайды. Өзімен ойнайтынмын. Және біз 2-ші сыныпта мен ойнай бастадым. 3-ші сыныпта біз ауданға көшіп кеттік. Әкем жұмысына байланысты. Содан кейін кішкене шахмат ойнау алып кету қиындау болды. Өйткені ол жақта ешкім ойнамайды, ешкім білмейді. Және 3-ші сыныптан кейін біз 4-ші сыныпта қалаға көшіп кеттік. Содан кейін мен осы Қостанай қаласындағы шахмат клубына жазылдым. Чингисхан мырза, сіз өзіңіздің ағаңызды атап өттіңіз. Және де мен келесі сұрағым, сіздің ағаңыздың деген шахматқа қатысы, және де сізге қатысы, ағаңыздың осы шахматный карьераңызда деп айтатын болсақ, қосқан үлесі қандай, ағаңызды үлгі тұтасыз ба? Мен шын айтсам, ағам көп көмек көрсетті маған осы жолда. Шахматты қатты алып кетпесе де, мен жаттығуыма көп үлес қосты. Үйде өзім дайындалғанда қиын болды. Ол маған серік болды осы шахмат ойнауда. Маған көптеген жаттығу қоятын. Мысалы, мен бала кезімде көзімді жұмып, онымен ойнайтынмын. Оның өзі шахмат адамның миының дамуына көп үлес қосады. Мысалы, айтып өтетін болсам. Және де ол маған бала кезімде көптеген мотивация, сөз айтатын. Біз екеуміз қатысқанда осы облыстық чемпионаттарда мені қолдап, солай көмегін көрсетті, мүмкіндігінше. Чингисхан мырза, сіздің ауданға көшкеннен кейінгі өзіңіздің сүйікті спортыңызбен айналысу қаншалықты қиын болды? 3-ші сыныпта мен ауданға көшкенде шахматпен шын айтсам дайындала алмадым. Өйткені ол кезде шахмат үйірмесі болмады, ойнайтын адам болмады. Және де маған тек қана үйде өзім ойнап, солай ғана ойнап дайындалдым болды. Сосын 4-ші сыныпта қалаға көшіп кеттік. 2015 жылдан бастап мен осы қалада ойнай бастадым. Кем дегенде аптасына 2 жарыс болатын бізде, демалыс күндері. Ол кезде мүмкіндік көп болды. Ол облыстық жылдам шахмат жарыстарын, классикалық, блиц. Мен өз деңгейімді солай көтере бастадым. Нәтижемді жақсартып, өзімді облыста таныта бастадым ол кезден бастап. Сосын осы 2016 жылы 2-ші деңгейді орындадым шахматтан. Және 2016 жылдан бастап ең бірінші менің Қостанайдан тыс жарысым өтті. Чингисхан мырза, сіз және өзіңіздің алғашқы жарыстарыңызды атап өтсеңіз, және де сол жарыстардан қандай тәжірибе алдыңыз аға? Басында мен облыстық деңгейде қатыстым.
12-14 жасқа дейін. Сосын 2016 жылы ең бірінші Қазақстанға шықтым, Қызылорда қаласына, екінші балалар кубогының екінші кезеңіне. Ол кезде нәтижем ондай қатты жақсы болмады, өйткені ең бірінші тәжірибем. Сол кезден бастап мен көп эмоция алдым өзіме, көп әсер. Сол кезден бастап шахматтан көп сабақ алдым. Чингисхан мырза, сіз 2019 жылы чемпион атандыңыз, және де 16 жас аралық жасөспірімдер Қазақстан құрамасына ендіңіз. Енгеннен кейінгі шахмат бойынша сізге ашылған мүмкіндіктер қандай болды? 2019 жылы чемпион болғанымда маған көптеген мүмкіндік ашылды өзімнің жолымда. Ол көптеген оқу жаттығу жиыны өткізілді бізде. Мен Қостанай қаласынан жалғыз адам болып қатыстым соған. Және осы Қазақстан құрамасына ендім. 16 жасқа дейін олимпиадаға қатыстым. Және әлем чемпионатына жолдама алдым. Чингисхан мырза, Қазақстан құрамасына енгеннен кейін сіздің жаттығуларыңыз қалай болды және қобалжуларыңыз қалай болды? Соларды айтып кетіңіз. 2019 жылы чемпион болғанымда маған көптеген давление түсті. Өйткені ол чемпиондық ойын маңызды. Қазақстанға ойнайсың, әлем чемпионатына қатысасың. Ол кезде тек қана өзің үшін емес, Қазақстан туы үшін ойнайсың. Сондықтан мен өз ойымды қолға алып, қатты дайындала бастадым. Өзімнің деңгейімді көтеру үшін көптеген open жарыстарда қатыстым. Астанада, Алматыда. Солай дайындығым өтті. Жақсы. Чингисхан мырза, енді әлем чемпионаты жайлы сөз қылатын болсақ. Әлем чемпионатында маған Қазақстаннан да көп сынақ келді деуге болады. Өйткені ол чемпионат Индияда өтті, ал Индия шахматтың отаны деуге болады. Ол кезде Индияның көптеген мықты шахматшылары жиналды бүкіл әлемнен. Мен енді былай средний қалай айтамын ғой? Орташа. Мен орташа деңгейде нәтиже көрсеттім. 11 ойыннан 5,5 ұпай алдым. Ол енді аз да емес, көп те емес. Сонда да көптеген нәтиже алдым осы әлем чемпионатынан. Сол әлем чемпионатында ойнауға қуанышты болдым. Керемет. Черный. Чингисхан жастайынан бастап өзі қызықты. Өзінің ауданында тұратын кезінде де шахмат ойынына қызығып, үйде ағасымен бірге үйрене бастады. Қалаға көшіп келісімен шахмат үйірмесіне жазылып, менің шәкіртім болды. Негізінен Чингисхан бала кезінен өте жақсы нәтиже көрсете бастады. 11 жасында Қазақстан чемпионатына қатысып, өзінен де мықты саналатын балалар чемпионы, ал қазіргі 20 жас арасындағы әлем чемпионы Қазбек Нагербекті сенсациямен жеңіп, жеңімпаздар арасына өз атын тіркеді. Негізінен көптеген жас ойыншылар өздерінің алғашқы жарыстарында қобалжып, өз ойынын жоғалтады. Ал Чингисхан өзін жайлы сезініп, өз өнерін көрсете алды. Жалпылай алғанда, шахмат спорты Қазақстан елінде жақсы таралған, және бәсекелестік көп туындайды. Әр қаладан, әр ауылдан талантты ойыншылар жиі шығады, және Чингисхан солардың қатарында. Бұл біздің еліміз үшін өте керемет. Мен өз шәкіртіме сенемін, және де болашағында тек жеңіс тілеймін. Чингисхан өз жасына қарамастан шахмат әлемінде өз орнын тауып, өзін лайықты деңгейде көрсете алды. Бұл оның жеке мақсаты мен талпынысының нәтижесі. Ол әлі жас, сондықтан оның болашағы ең алдымен өзінің қаншалықты еңбек ететініне байланысты болады. Өйткені шахмат үлкен еңбек пен үздіксіз жұмысты талап ететін сала. Оның табиғи қабілеті, ойлау икемділігі өте жоғары. Дегенмен, позициялық ойын жағынан кемшілік көрінеді, себебі шахматқа сәл кешірек келген. Сол себепті мен оған осы бағытта көбірек жұмыс жасауды ұсындым. Бұл ойыншының жеке дамуын талап ететін маңызды бағыт. Мен оған Михаил Бодвинниктің 4 томдық еңбектерін бердім. Бұл кітаптар арқылы ол ұлы шахматшының партияларын талдап, позициялық ойында жаңа деңгейге көтеріле алады. Чингисхан мырза, сіз Ахмет Байтұрсынұлы атындағы
пединститутты бітіргеніңізді білеміз. Және де сол жерде оқыған мамандығыңыз, жалпы пединститут сіздің шахматтық карьераңызға қалай әсер етті? Иә, мен осы дене шынықтыру кафедрасын аяқтаған болатынмын. Сол білімім педагогикалық. Шахматтық жолым болған соң балдармен дайындалуға мақсат қойғанмын. Өзімнің тәжірибемді балдармен бөлісіп, мүмкіндігімше. Сол кезден бастап осы дене шынықтыру кафедрасына түсуге мақсат қойдым. Өйткені ол маған болашақта осы шахмат мектебінде жұмыс істеуге мүмкіндік болады. Шыңғысхан мырза, сіз диплом алар алдын өзіңіздің қалай білім алғаныңызды айтып кетсеңіз? Иә, мен осы 4 жылда диплом алғанша дейін өзім жақсы оқып, осы білім тәлім берген ұстаздарыма алғыс айтқым келеді. Шыным айтсам, көптеген өзімнің болашағыма көмегін тигізді. Ол Гүлфия Надим қызы, Дидар Ерсайын қызы, және де көптеген апайлар мүмкіндігінше маған білім берді. Осы шахмат жолында қалай балдармен жұмыс істеуге, педагогикалық жолында қалай жақсы ұстаз болуыма көп мүмкіндік үлес қосты. Шыңғысхан мырза, осы шахмат спорт түрімен айналысып келе жатқан жасөспірімдерге кеңесіңіз? Шахмат ойыны өте адам миына өте пайдалы ойын. Ойнаңыздар, өйткені шахмат ол адам логикалық қабілетін, ойлау қабілетін дамытады. Профессионалды ойнау маңызды емес, нәтижеге қол жету жай ойнасаңыз да болады. Сол. Шыңғысхан мырза, осы берген сұхбатыңызға көп рахмет. Сізге алғысым шексіз. Және де келе жатқан болашағыңыз жарқын болсын, биік белестерден көріне беріңіз, және де әлем чемпионы болуға тілектеспін аға. Айтқаныңыз келсін, Бақытжан. Мен де енді сол әлем чемпионы болуға дайындаламын. Мені осы сұхбатқа шақырғандарыңызға көп рахмет. Мен өте қуаныштымын. Жақсылықта жүздескенше.